Ал таң намазды ма ұйықтап қалсақшы, жай ұйықтап жіберіп алдыңыз, қаза болып кетті дейді ғой кейде. Кейде адамдар сөйтіп сұрақ қояды қазір бауырлар. Сол намазын қаза қылған ем, сол қосып оқысам бола ма деп. Бауырлар, Құдай сақтасын, намазды жай қаза қылғанның екінші жағы бар. Бір намазды қаза қылған үшін 70 күн азап көреді деп келеді. Соң ғұламалар айтқан 70 күн қай күнмен ол? Біздің осы өмірдегі 70 күн ба, ақыреттің 70 күні ма дейді. Ал ақыреттің 70 күні болатын болса, ақыреттің бір күні біздің 1000 күн мияқта. Намазды жай жіберіп алғаным үшін. Жай оқымай қоя салдым. Бесінде шаршап келіп ұйықтап қалған болдым, асырда бірақ тұрдым. Сөйтеді екен, қосып оқысам бола ма деп сұрап отырады. Бауырлар, намаз жай жібере салатын нәрсе емес екен. Орындап жүрсеңіз, керемет сауапқа кенеледі екенсің. Ал ол жай былай кете беретін болса не болады екен? Оның да азабы қатты болады екен.